Саламатсыздар ма студенттер. Бүгінгі қашықтықтан оқыту сабағына қош келдіңіздер. Сәнді қолданбалы өнер пәні бойынша өтетін сабағымыздың тақырыбы матаны көркемдеп безендіру батик өнері. Сабағымыздың мақсаты матаны көркемдеп безендіру өнерінің шығу тарихы, түрлерімен танысу, батик өнерінің техникасын үйрену, жұмыс жасауға қажетті құрал-жабдықтар және материалдармен танысу. Батик өнерінің тарихы. Батик сөзі матадағы көркем кескіндеменің түрлі әдістер мен техникаларының ортақ атауы. Батик Индонезия тілінен аударғанда балауыз тамшысы деген мағынаны білдіреді. Батик техникасында парафин, резинке желім, лактер матаға қолданған кезде бояу түстерінің бір-бірімен араласуына жол бермейді. Яғни матаның бетіне контур жасайды. Батик сөзі ежелден келе жатқан матаны әрлеу, әсемдеу әдісінің тәсілі. Батик сөзі яван тілінен аударғанда ыстық балауызбен сурет салу деген мағынаны білдірген. Бұл техника Қытай, Индонезия, Үндістан, Жапонияда ертеден ақ пайда болған. Ал Европада 20-шы ғасырда дамыған. Индонезия мен Үндістанда матаны көркемдеп безендіру үшін мақта шүберектерін пайдаланған. Ал бояу үшін жергілікті өсімдіктердің түбірлерін пайдаланған. Индияда орта ғасырларда матаға сурет салу үшін қылқалам және ағаш таптан мен орындау тәсілі дамыған. Үнді технологияларының ішінде қазіргі кезде Манхана техникасы жақсы дамыған. Ол түйінді батик деп аталады. Қытай ежелден жібек матасының отаны болып есептелінеді. Сондықтан Қытайда батик жібек матаға салынған. Орта ғасырларда Қытайда жібек матасын кездеме әдісімен безендірген. Яғни контур жасап алып, ішіне бояу жағылған. Батиктің түрлері техникаларына, жасалу техникаларына қарай ыстық батик, суық батик, түйінді батик болып бөлінеді. Ыстық батик дегеніміз бұл жерде сурет, контур ыстық балауызбен жүргізіледі. Ол үшін арнайы чантинг деген құрал пайдаланылады. Сондықтан ыстық батик деп аталған. Суық батик керісінше резинке желімдермен жүргізіледі контур. Бұл жерде резинке желімдер алдын ала дайындалынып қойылады. Арнайы құтылармен суреттің бетіне контур салынады. Түйінді батик. Бұл түйінді батик ыстық батикке, суық батикке қарағанда өзгеше. Бұл жерде балауыз, резинке желімдер емес. Сурет тек бояумен ғана салынады. Ол үшін матаның бетіндегі сурет салынатын жерлері жіптерменен түйінделіп байланады. Сол түйінделген жерлерге бояу жағылып, олар арнайы пештерде кептіріледі. Кептірілгеннен кейін олардың жіптері шешіліп, оң және теріс жақтарынан үтікпен үтіктеледі. Үтіктеліп болғаннан кейін су мен бояулары шайылып, сабынды сумен жуылады. Енді сіздерді батик өнеріне қажетті құрал жабдықтар және материалдармен таныстырып өтейін. Ең бірінші қажетті мата. Мата жібек маталары, зығыр маталары, мақта маталары пайдаланылады. Екінші, матаны керу үшін ағаштан жасалған кергіш қажет. Кергішке матаны керу үшін арнайы түйреуіш батырмалар қажет. Матаның бетіне контур жасау үшін балауыздар, резинке желімдері қажет. Балауызды матаға түсіру үшін арнайы ерітетін ыдыс және чантинг деген құрал қажет. Чантинг құралы
Jinşke tumsuğu var, ağaçtan jasalgan tutkası var, kural. Sonmen qatar ştam trafaretler kajet. Ştam trafaretler ağaçtan arnayı materiallardan dayındaladı. Bitne örnektir oylıp sürledi. Bu ştamp trafaretler balauzga batırılıp matağa basıladı. Ütük kajet, sonmen qatar fen kajet, palitra kajet. Palitra arnayı boyaudı aralastıratın kural. Endi men sizlerdi suuk batik teknikası men jumış jasau barısın tanıstıramın. Eñ aldımen matamız dayındalu kerek. Matanı arnayı ağaç kerişke kerip alamız. Odan keyin suret dayındaymız. Suretti matanın ölçeğimen birde kağızga karandaşpen kontur arkılı salıp alamız. Suretimiz dayın bolğandan keyin matanın astına koyup matanın betine balauzben немесе резинке желіммен контур жасаймыз. Контурды кептіріп, кептіріп аламыз бөлме температурасында. Кепкеннен кейін контурдың орта жерлері, ашық жерлері бояумен боялады. Бояу үшін қылқалам пайдаланамыз. Бояу кепкеннен кейін оны арнайы сілті ертіндісі менен өңдеуге болады. Енді бояған кезде ең бірінші мынадай ережелерді қатаң сақтау керек. Ең алдымен ашық түсті жерлер боялады. Одан кейін күңгірт жерлер, күңгірт суреттің күңгірт элементтері боялу қажет. Контур жаққан кезде арасында özük kalmau kerek, aşık yerler kalmau kerek. Sebebi boyağan kезде bir tüstü boyau, ikinci tüstü boyau men jaña konturlardın özük yerlerinden ötüp boyauların tüsü özgeruü mümkün. Mine bu suuk batik teknikasımen jumış jasau barısı. Osımen bugünkü sabağımız ayaqtaldı. Üy tapsırması sizlerge berilетін. Ақпарат материалдарын толықтыру, яғни батик өнер туралы зерттеу жұмыстарын жүргізесіздер. Екінші тапсырма, өздеріңіздің дайын эскиздеріңіз бойынша суық батик техникасымен шығармашылық жұмыс орындайсыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.